Солтүстік қазақстандық балуан әлем чемпионатында грек-рим күресінен қола медаль тағынды. Спорттың бұл түрінен жастар арасында өткен әлем чемпионаты Бразилияның Сальвадор қаласында тамыздың 10 мен 12 аралығында ұйымдастырылған болатын. Байрақты бәсекеде Қазақстанның намысын Қызылжар ауданына қарасты Архангелка селосынан шыққан Аманғали Бекболатов қорғады. Сөйтіп жерлесіміз 50 килограмм салмақ дәрежесінде күш сынасып, әлем біріншілігінің қола медалін қанжығасына байлаған. Бүгінде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде білім алып жүрген Аманғалиды Ерболат Өркешев жаттықтырған.